Короче, житель, міне, сенің ақшаң бәрі дайын, саған бердім. Ал енді мен деген ана жерге андай салам ғой, ана жерді алып тастап, екіге кететін жерді. Жарай ма? Болды ғой, келістік қой, тура ақшаңды бердім, иә. Болды, давай. Осы жерге соқсам, дерсіп кетеді негізі. Қазір үйге барып қайтайыншы, ютуб хаусқа. Осы жерге соқсам, дерсіп кетеді негізі. Давай, үйге кіріп шығайын мен. Комнатаның бәрін дәу еттім, бірақ әлі дәу еткен жоқ, дұрыс дәу еткен жоқпын, кейін дәу етемін. Мына жерден пультті алайын, отырайын. Ал ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Саян KZ. Чё там, достар, қалайсыздар? Сіздер мені 1000 подписчикке жеткізіп тастадыңыздар, үлкен рахметімді айтатын боламын, достар, сіздерге. Ал, достар, бүгін мен басыма жынды идея келді. Мен деген осы ауылға магазин салатын боламын, достар. Магазинді жаңағыдай көрсеткен жерге саламын. Қазір барайыншы сол жаққа. Ал, достар, қазір мен сол жақ жерді көрсетемін қазір сіздерге, қай жер екенін. Міне, достар, қараңыздар, мына жердің бәрін өзгерттім мен, бірақ әлі дұрыс өзгерген жоқ. Мына жақта істеген жоқ, мына жақта қазір. Короче, достар, осы жерге саламын. Міне, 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 достар, осы жерге саламын, әдемі болады. Короче, дерзко. Давай, заттарды қазір міне бірінші сындырып тастайын, достар. Топорды алып алайын. Давай, ал, кеттік. Мына жерден бастап, хопа дейміз да, сындырып жүргенсіз андай істей салайық. Қазір кіріп алайыншы мына жерге. Аха, қазір осы жерден и сындырамыз. Опа, а, міне, бұл се қалай жазады? Сет 2, осылай жазатын еді. Қазір сет 2, қазір жіберейін. Болды, міне. Короче, қазір осы жерден саламын, достар. Бізге бірінші мынандай, мынандай алып алайыншы, мынандай әдемі цветтер ше, көзді ашатын. Ақ керек, көк керек, болды, осы екеуі жетеді. Ақ керек, көк керек, болды. Давай, осы жерден бастай берейін. Қалай бастасам болады екен? Осылай. А, жо, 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 жолдың ортасына шығып кетеді, достар, былай, иә. Міне, достар, көлемі осындай болады. Міне, қазірше нормально, әдемі шығып жатыр, достар. Мынандай жетеді, достар, иә. Жерге айнасын салып тастайын қазір, иә. Міне, осылай. Ай, ортасын жауып. Міне, достар, қараңыздар, осындай болып шығып жатыр. Кішкентай болса да, нормально магазин ғой қазір. Міне, достар, бәр жағын уже почти бітіп қалдым мен деген. Енді айналарын салып тастайын мына жақ, екі жағына қарай. Опа, міне, достар, менің магазин осындай болып шықты. Достар, менде бір жанды идея келіп тұр, сосын басыма ашады, қараңыздаршы. Короче, мен мына магазиннің басына өзімнің басымды, суретімді салып қояйын деп тұрмын. Қараңыздар, достар, міне, осындай әдемі сәндік болып тұрсын да. Міне, достар, дерзкий болып шығады қайта. Қазір осы жағын былай істейін. Давай, мен басымнан пішін алғандай вообще. Қазір, міне, ауызым тұрады екен мына жерде. Опа, о, екі ауыз, аузым қоңыр түс па, не, не. Қазір, міне, осындай түс, иә. Ой, жаңбыр жауып кетті, ебана. Міне, достар, осындай болып тұр, тұрады. Қазір енді көздері қандай түс? Мына көк түс, иә, көк түс. Қазір, міне, көк түс осындай қылып алайын. Міне, ой, ё-моё, не болып кетті мына? Ой, ема, міне, достар. Ой, еба, не болып кетті мына? Қазір кішкене дәу етейінші, дәу ету керек та, достар. Мына жаңбыр кедергі болып кетті бар ғой. Қазір дәу етейін. Міне, достар, қараңыздар, осылай істейтін боламын, короче. Опа, міне, достар, мен көздерім әрең істедім ғой мынаны, еба. Қазір енді мұрын, ей, мұрын, мұрындар жоқ қой бұлардың. Көздерін осылай жабамын. Тағы не бар? Е, мен көзіме қоңыр түс жабысып тұрады екен ғой. Мына, міне, осы қоңыр түс жабысып тұрады. Қазір, міне, достар, қазір көзіме мынандай қоңыр түс қойып қоямын. Енді шашымды істеу керек, сосын красавчик болып кетемін уже. Міне, достар, осындай болып шығып жатыр. Қазір басын бір жабамын да, енді шашын істеп тастаймын. Достар, шашы қандай бұның? Шашы қоңыр түс. Все, достар, міне, істеп тастадым мен магазинді. Қараңыздар, достар. Че там, достар, сіздерге ұнады ма? Ұнаса, лайк басып, подписка етіп кетіңіздер. Ойбай, қазір мына жаққа есік жасауды ұмытып кеттім ғой, есік жасап тастайын енді. Міне, ойбай, мына төбесі жабылмаған ба? Қазір, достар, наверное, енді мен әдемі сәндік үшін андай шөптер қойып қоямын. Қазір андай қандай ана, кактус па? Ай, кактус емес қой, осындай шөптер қойып қоямын. Короче, жауып тұрамын да, қайта әдемі болып көрініп тұрады. Жауып тастайын. Опа, ой, ё-моё, міне, достар, жауып жатырмын. Опа, бітті, болды. Міне, достар, менің магазинім осындай болып шықты. Енді ішіне заттар қою керек әлі, андай товар бәрін әкелу керек қой. Міне, арты мынандай, алды андай. Дерзкий ма, достар? Сіздерге қалай, ұнады ма? Ұнаса, комментарийға ұнады деп жазып кетіңіздер. Қазір, достар, мына төбесін жауып тастайыншы. Мынандай түс болды, достар, жауып тастадым. Іші мынандай, ішіне әлі заттар қою керек еще. Клиент, ойбай, клиент деппін ғой, осы жақтан андай алу керек, жұмыс істейтін адам, охранник, анау мынау аламын ғой, короче. Ал, достар, сіздермен болған мен, Саян KZ. Енді, достар, осы видеоны лайк басып, подписка етіп кетіңіздер. Алда тағы видеолар көп шығатын болады. Бүгіндікке осы видео жеткілікті деп ойлаймын. Ұнаса, тағы лайк басып, подписка етіп кетіңіздер. Ал, достар, сау болыңыздар.